Сәлем достар, менің арнама қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздермен осындай жаңа жылдық салаттың рецептісімен бөліскім келіп отыр. Жаңа жылдық дастарханға қандай салат жасаймын деп ойланып жүрсеңіздер, дәл осы салатты жасауға сіздерге кеңес беремін. Видеоны көрмес бұрын менің арнама тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар достар. Қажетті заттардың барлығын описанияға қалдырып кетемін. Ең алдымен куриный рулеттерімізді осылай кубиктап турап аламыз. Достар, осы салатты міндетті түрде жасап көріңіздер. Дәмі де сондай ерекше, дастарханыңыздың көркін келтіріп тұратын өте керемет салат. Одан соң суда піскен сәбізімізді тураймыз. Достар, осы дәл менің жасаған рецептім бойынша жасайтын болсаңыздар, сіздерде 4 порция салат шығады. Келесі дәл солай жұмыртқаларымызды турап аламыз кубиктап. Және суда піскен картошкаларымызды тураймыз. Ыдысымызға барлығын салып болғаннан соң дәміне қарай тұзымызды және майонезімізді салып, барлығын жақсылап араластырып аламыз. Біздің салатымыз дайын, енді біз тарелкамызға салып, әсемдеуді бастаймыз. Барлық салаттарымызды осылай салып, сопақша тәрізді етіп істеп аламыз. Салатымыздың үстінен осылай консервіленген жүгерімізді орналастырып шығамыз. Әсемдеу үшін осылай петрушка немесе укропты пайдалансаңыздар болады, достар. Осымен көріп тұрғандарыңыздай, менің өте керемет, дәмді, дастарханның көркі болатын салатымыз дайын. Сіздер де менімен бірге міндетті түрде жасап көріңіздер, достар. Барлықтарыңызға ас болсын. Сіздерді келе жатқан жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын.